Биылғы жаз диқандарды әбден әуре сарсаңға салды. Жауын шашыннан жиым терімде ұзақ созылып, өнімнің біразы сапасыз болды. Алайда қалың қараша наннан тарықпайды. Үкімет отырысында Әлихан Смайлов осылай деді. Премьер-министр қолда бар астық халықтың сұранысын өтеуге жеткілікті екенін сенімді. Әріптесім Бекзат Аманов тыңдайық. Табысын жерден терген ауыл жұртына биылғы жыл оңайға соқпат. Шаруалар алдымен қапырық ыстық һәм құрғақшылықпен күресті. Кейін егінін жинауға толассыз жауған жаңбыр қол байлау болды. Үкімет басшысының айтуынша қамбаға түскен бидайдың шамамен 40% сапасыз. Енді тапшылықты былтырдан қалған 3 миллион тонна астықтың есебінен жабу жоспарланып жатыр. Қазақстандықтар биыл наннан тарықпайды. Біздің фермерлерге мемлекет тарапынан қажетті қолдау шаралары көрсетілді. Атап айтқанда, әділ сатып алу бағасы белгіленді. Айыппұл санкцияларын қолданбай несиелер мен қарыздарды қайтару мерзімдері ұзартылды. Жеңілдетілген дизель отыны, оның ішінде астықты кептіру үшін қажетті отын көлемі бөлінді. Субсидияларды төлеу бойынша міндеттемелерді толық көлемде орындау үшін шаралар қабылданып жатыр. Қазір барлық өңірде жиым терім аяқталуға жақын. Жалпы биыл 24 миллион гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдар егілген. Оның 17 миллион гектардан астамы астық. Бастырылған өнімнің көлемі 16 миллион тоннадан асады. Ал бидайдың 11 миллион тоннасы жиналды. Оның өнімділігі гектарына 8.6 центнерден келеді. Ал қолайсыз күн райынан бүлініп жарамсыз болған өнімдер мал азығына жөнелтіледі. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі айтты. Оның дерегіне сүйенсек, қазір 24 миллион тонна шөп дайын. У нас много неклассного зерна. Жарамсыз астық мал азығына барады. Осылайша жем шөптен ешқандай мәселе туындамайды. Қазір Павлодар облысында бірқатар мәселе бар. Бірақ аймақ мал азығымен қазірдің өзінде 98%-ға қамтылды. Қажет болған жағдайда көршілес өңірлерден жібере аламыз. Ауыл шаруашылығы министрлігі егін жинау кезінде шығынға батқан шаруаларға көмектесуге уәде етті. Нақтырақ айтсақ, ведомство диқандардың субсидиялық қарыздарының бір парасын өтеп береді. Бұл үшін 30 миллиард теңге бөлінген. Бастысы қалың қараша астықтан қамықпайды. Премьер-министр ішкі нарықта астық тапшылығы туындамас үшін шаралар қабылдауды тапсырды. Бекзат Аманов, Шандос Битабаров, Қанат Махамбетов, Хабар 24.